Башшылыкпен кездесуге Астанадағы нөмір бірінші автопарктың 20-дан астам жұмысшысы келді. Олар жұмыстарының қиындығын, жалақының аздығын айтады. Біз 250 мың теңге зарплата алу үшін 27 күн, 26 күн біз жұмыс істеуіміз керек. Сонда біз айына 3-ақ күн демалуымыз керек. А қалған водительдердің барлығы рискпенен 3 сағат, 4 сағаттық ұйқыменен біз жұмысқа шығамыз. Бұл ақиқат. Бұны ешқандай 3 күнге дейін шыдай ма, водитель 4 күнге дейін шыдай ма, 5 күнге дейін зорға шыдайды. Даже келатып рөлде ұйықтап кететін жағдайлар да болады. Оны ешқандай жасырмаймыз. Осындай жағдайлар болып жатыр, бірақ бұның барлығы трудовой кодексқа зиянды ғой барлығы. Автопаркке 20-дай адам келгенімен басшылыққа тапсырған талапхатқа 348 адам қол қойған. Олар жалақыдан бөлек өз денсаулықтарына да алаңдайды. Бір сиденьеде 14-15 сағат отырдың кешке дейін. Одан келесі паркке тағы да қосымша 2 сағат мойкеге отырасыз. Тоже есептеңіз 17-18 сағат почти отырасыз бір сиденьеде. Содан не керек денсаулықта кетеді. Бұл жерде денсаулық біріншіден. Екіншіден жаңағы бала шағаңызға көп внимание бөлмейсіз. Сіз таңғы 6-тан бастап кетесіз. 6 ең кеші бұл. 6. Көңіл бөлмейміз бала шағаға. Жұмысшылар, мекеме кәсіподағы және қалалық әкімдік өкілдерімен бірге жалақы мәселесін талқылаған автопарк басшысы журналистер алдына 2 сағаттан астам уақыттан кейін шықты. Ол мәселе шешілетінін айтты. Біздің мекемедегі жүргізушілердің орташа жалақысы шамамен 180-200 мың теңге. Әрине мұндай жалақы қалалық қоғамдық көлік жүргізуші жұмысы үшін көп емес. Жұмыс өте ауыр, меніңше жалақы арасында көбірек болуы керек. Келесі жылы қалалық билікпен бірге бұл мәселені шешеміз деп ойлаймын. Жұмысшылар автопарк басшылығына 5 талап қойған. Олар қоғамдық көлік арасындағы интервал уақытын ұзарту, жалақыны көтеру, көлік жуу кезегін реттеу, жұмыс уақытын дұрыс есептеу және бұзылған көлікті сапалы жөндеу. Өркен Жоймерген, Ержан Әмірханов, Азат Ньюс.